Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Радуга Адука. Достар, біз жаңа осындай FNAF 5 түсіретін боламыз. Алдыңғы серияда біз, достар, FNAF 2 музыкасын түсірген болатынбыз. Менде үш жазылушы, соған мен қуаныштымын. Және де мен айттым, үш жазылушы болса, мен күн сайын видеоларды түсіретін боламын. Сондықтан, достар, мен сіздердің айтқандарыңызды және орындап жатырмын. Бірге мен, Макс Макс арнасы. Және де, достар, бүгін біз Brawl Starsқа реакция жасайтын боламыз. Яғни мынау біреу Байрон мен кімді төбелескен білмейміз. Қазір Байрон мен Поко төбелескен. Ал кеттік. Сағындым ғой мен. Так, барлықтарыңа сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Мики, және де менің жанымда қонақта Айс. Всем привет. Айдалаға кетіп қалды ғой. Қалайсыңдар? Сіздермен бірге мен, Сұлу. И және де, достар, бүгінгі видеода мен сендерге өзім туралы 30 факт айтатын боламын. И және де осы видео басталмай тұрып, сендерге